Областық ішкі мемлекеттік аудит департаментінің мамандары былтыр 334 тексеріс жүргізген. Аудит жұмыстарының барысында жалпы сомасы 39 миллиард теңгені құрайтын заң бұзушылықтар анықталды. Олардың басым бөлігі мемлекеттік сатып алуға қатысты заңнаманы орындамауға байланысты. Келесі бейнематериалда толығырақ. 2016 жылдан бері елімізде аудиторлық тексерудің жаңа әдісі енгізілген болатын. Ол арқылы мемлекеттік сатып алудың 4 кезеңінде бақылауға болады. Аудиторлардың сөзінше жаңашыл қадағалау түрінің тиімді тұстары көп. Былтыр өңірдегі сатып алулардың 22 мыңнан астам процедурасы осылайша бақылаудан өткен. Олардың 1500-ға жуығынан заң бұзушылықтар анықталыпты. Бүгінге дейін олқылықтардың барлығы жойылды, дейді мамандар. Қазіргі уақытта осы мемлекеттік сатып алуларды біз тек қана осы камералдық бақылау нәтижесінде осы мемлекеттік мекемелерге шықпай осы жұмыс орнында қадағалап отырамыз. Және де осы барлық хабарламалар біз мемлекеттік портал арқылы жіберіп отырамыз. Камералдық бақылаудың тиімділігі мемлекеттік органдар, тапсырыс берушілер әкімшілік жауапкершіліктен құтылады. Мемлекеттік сатып алу барысында қандай да бір орын алған заң бұзушылық бойынша департамент көмегіне жүгіну үшін арыз жазуға болады. Оны да веб-портал арқылы жолдауға мүмкіндік бар. Ал олқылықтың орын алғаны расталса, жағдайды жауапты тұлғаларға 10 жұмыс күні ішінде түзетуге уақыт беріледі. Жалпы өткен жылы департамент мамандарымен 334 аудиторлық тексеріс өткізілген. Соның 48-і жоспарлы шара. Ұйымдастырылған бақылау нәтижесінде жалпы көлемі 39 миллиард теңгені құрайтын заң бұзушылық анықталыпты. На сегодняшний день департамент мамандармен салынған айыппұлдың тек 3 миллиардын ғана өндіріп алуға болады. Бүгінге дейін оның 93% бюджетке қайтарылды. Жалпы өстеріне немқұрайлы қарап, қателікке бой алдырғандарға хабарлама жіберіледі. Егер оны орындамаған жағдайда заң жүзінде әрекет етеміз. Аудиторлық шаралардың нәтижесі бойынша 312 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ал әкімшілік заң бұзушылыққа жол бергендерге қатысты 177 қаулы қабылданды. Оларға салынған айыппұл сомасы 26 миллион теңгені құрайды. Оның 23 миллионы бүгінде өндіріліп алынды. Жыл бойы департамент қызметкерлері өңіріміздің түкпір-түкпірінде осы салада жұмыс істейтін мамандарды жинап, дөңгелек үстел отырыстарын өткізеді. Жиын барысында жаңадан енгізілген өзгерістер талқыланып, түсіндіру шаралары жүргізіледі. Эльмира Садуақасова, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.